Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Міне балапандар уже градусын төмен түсіріп тастадым. 25 пен 20-ның ортасында жүр қазір градус. Тек қана қазір мынау лампочкаменен мына бір не ғана істеп тұр. Керамический лампа. Осы екеуі ғана қосылып тұр. Мынаны өшіріп тастадым. Ана көкті де қараны өтіп тастағам. Мына уже кәдімгі естественный условияға үйретіп жатырмын балапандарды. Мына Аллаға шүкір, балапанның барлығы жақсы. Өсіп жатыр. Өткенде кішкентай балапандар да уже арасында жүр. Бірақ осыларға қосылып, олар да жақсы дамып жатыр. Одан кейін балапан ашқан тағы бір секрет ашайын сіздерге. Мысалға сіздер қандай балапандарыңыз бар, тағы да балапан ашып жатсыздар артынан. Сол кезде осындай балапанның бір-екеуін жаңағыдай енді ашылған балапанның қасына қойып қойыңыздар. 1-2 суткадан кейін да сол кезде осылар үйретеді оларға. Жем қалай жеу керек екен, суды қалай ішу керек екен. Сол кезде балапандарыңыз тез-тез дамиды. Мына балапандар кеше мына көрдіңіздер ме? Первомайский балапан, ақ балапан. Бұлар уже аналарға қосылды да тез-тез үйреніп кетті. Қазір сол балапандар сияқты суын, жемін бәрін ішіп жүр. Міне балапан бойынша осы ағайын. Ал, рахмет сіздерге. Жаңадан қосылған көрермендер болса, подписаться деп басылып, комментарий қалдырып, лайкпен қолдап қойыңыздар ағайын. Келесі кездескенше сау саламатта болайық.